Павлодарлық қолөнер шебері текемет басудың көне технологиясын қолдана отырып, түрлі бұйым жасайды. Галина Воронкованың қолынан шыққан сәнді бас киім, белдіктер мен орамалдарға сұраныс жоғары. Көркемдігімен таң қалдыратын сан алуан дүние тапсырыспен жасалады. Киіз басудың қырсырын меңгеруге 4 жылдай уақыт кеткен екен. Киіз басу технологиясының Галина Воронкова ғаламтор арқылы үйренді. Бұл көнеден жеткен кәсіп болғанымен ұмытылып бара жатқан рас. Бүгінде киіз сәнді бұйымдар жасау үшін қолданылады. Шебер түтілген жүнді біркел кетіп жаюдың өзі маңызды екенін айтады. Чуть что неправильно разложил. Орнынан сәл қозғалып кетсе, саңылау пайда болады. Жүнді көбірек салсаңыз, қалың болып кетеді. Бұйымның көңілдегідей шығуына біраз күш жұмсауға тура келеді. Галина бос уақытының бәрін осы шеберханада өткізеді. Ол мына палантинді бір түн ішінде жасап шығыпты. Это комбинированная вещь. Өнім 100% жүннен жасалған. Безендіру үшін жібек матан алдым. Оюларын жүнді сумен басу тәсілі арқылы жасап шықтым. Өте нәзік, жеңіл, жамылуға ыңғайлы болып шықты. Палантинді ұйығына іліп шыққан кез келген сән қоя ел кештің хан шайымы болады. Бұрынғы музей қызметкерінің халық өнеріне деген қызығушылығы жас кезінде оянған. Үйірмелер жүргізіп, алдымен тәрбиеленушілерін қолөнерге баулыпты. Осыдан 4 жыл бұрын киіз басумен кәсіби түрде айналысамын деп шешім қабылдаған. Оны жүзеге асыруға бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы ұтып алған 3 миллион теңге көмек болды. Осылайша шеберхана ашып, тапсырыстар қабылдай бастады. Такая вещь эксклюзивная, только в единственном экземпляре повторить. Мынау эксклюзивті деуге тұрарлық бұйым, өйткені қайталанбайды. Ал жастарға арналған мына белдіктің пайдасы зор. Арқасы жабық, жылы жүреді. Осындай белдікке бас киім немесе сөмке үйлестіруге болады. Сүйіктісін кәсіп көзіне айналдырған шебер киіз басуға керек түрлі құрылғыларды алған. Енді Экспо 2017 көрмесіне келетін меймандарға арнап шағын кәдесыйлар жасамақ. Өйткені туристік бағытқа Шарбақты ауданында еніпті. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.